Армысыздар, назарларыңызда аграрлық жаңалықтар ретін баяндайтын агросекторы бағдарламасы. Петропавлда апта сайын ауыл шаруашылық тауарларын жәрменкесі ұйымдастырылады. Бұл баға тұрақтылығын сақтап тұрудың қолайлы тәсілі. Өйткені мұндағы өнімдердің бағасы 30%-ға арзан. Күн райының жауынды болғанына қарамастан, жәрменкеде ұзын сонар кезек орын алды. Мұнда әсіресе ет тауарларына деген сұраныс жоғары. Мынандай майлы жылқы еті. Бір жыл сүт емген. Мынау жылқы етін мінекей әкеп сатып атырмыз. Қой етін әкелеміз жұма сайын. Базардан біздікі кішкене төмен бағасы. 20% төмен. Халық алсын деп әкелеміз. Халыққа деп әкелеміз. Жәрменкеге қала және ауыл кәсіпкерлері 100 тоннадан аса өнім жеткізген. Өңірдегі ауыл шаруашылық басқармасының мәліметіне сүйенсек, петропавлдықтар жәрменкеде ет, жұмыртқа және сүт өнімдерін көбірек сатып алады. Басқарма басшысы орынбасарының айтуынша, бүгінгі сатылымға 30 тонна көкөніс пен жеміс-жидек, 5 тоннадан аса балық, 29 мың килограмм сиыр еті және өзге де өнім түрлері жеткізілген. Өз кезегінде кәсіпкерлер жыл сайын тауар көлемін көбейтуге ниетті. Бүгінгі базарда сатып атқан еттің жалпы көлемі 11 тоннадан астам. Содан кейін мынау сүтті өнімдерін көлемі 10 тоннаға жуық. Сосын балық бүгін өте көп. Балық 5 тоннаға жуық. Балыға келіп отыр. Онымен қатар мынау жаңаға көкөністер әкеп атқан. Көкөністер 30 тоннадай көкөніс. Оның ішінде одан басқа 8 тоннадай картоп. Жалпы есептегенде нарыққа қойылған тауардың соммасы 22 миллион теңгені құраған. Мұндай жәрменке апта сайын қаланың 4 базарында өткізіледі. Тұрғындардың сұранысы арта түскендіктен сәйкесінше сатылатын өнім көлемі де көбейіп келеді. Жыл сайын Қазақстанның су қоймаларына 900 миллион түрлі балық шабақтары жіберіледі. Оларды өсіру жұмыстарымен еліміз бойынша 7 шаруа қожалық айналысады. Сондай-ақ су қоймаларын қолданушылар балық қорын дамытуда. Егіске кімдер атсалысуда? Бұл туралы алдағы бейнематериалда. Балық аулау шаруасы демалысқа серпін беретін ер азаматтардың нағыз сүйікті ісі. Әсіресе жаз маусымында қаланың қауырт тіршілігінен шаршаған жандар таза табиғат аясында тыныс алғанды жөн көреді. Дегенмен өзендердің тартылып, браконьерліктің жиі орын алуы кесірінен балықтардың табиғи жолмен көбеюі азайды. Осыған орай қазіргі таңда жыл сайын еліміздегі су қоймаларына балық шабақтарын жіберу ісі қолға алынды. Балықтарды өсіру шаруасымен Қазақстанның 7 балық зауыттары айналысады. Олардың екеуі Атырау облысында, ал қалғандары Алматы, Қапшағай, Қызылорда, Петропавл және Ақмола облысында орналасқан. В основном каждый год они за счет государства. Жыл сайын мемлекеттік тапсырыстың аясында олар 168 миллион балық шабақтарын өсіріп, су қорларына жібереді. Ақшамен есептегенде бұл 660 миллион теңгені құрайды. Айта кететін жайт, Атырау облысындағы зауытта бекіре балығының бағалы тұқымы өсіріледі. Жыл сайын Каспий теңізіне аталмыш балықтың 7 миллионы жіберіледі. Сонымен қатар су қорын пайдаланушылар да балық шабақтарын суға жіберумен айналысады. Балық шаруашылығына қатысты жасалған келісім шарт бойынша, олар су қорларын балықпен қамтамасыз ету міндетін өз мойындарына алады. Осы міндеттер аясында олар жыл сайын 800 миллион балық өсіреді. Жалпы алғанда Қазақстан бойынша 958 су қоймаларын қолданушылар бар. Агрокәсіп 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында бағалы балық тұқымдарын көбейту жұмыстарына 1 миллиард 800 миллион теңге бөлу көзделіп отыр. Аталмыш қаражаттың 20% бекіре балығын өсірумен айналысатын шаруашылық құрылысына бағытталмақ. Сондай-ақ жекешелендірудің екінші толқынында 5 балық зауытын бәсекелестік ортасына енгізу жоспарлануда. Қазақстандағы балық шаруашылығының негізін су қоймаларындағы балық шаруашылық қоры құрайды. Оның құрамына Каспий және Арал теңіздерінің, Балқаш өзенінің, Бұқтырма, Қапшағай, Шардара су қоймаларының, Арал көлінің және өзге де өзен суларының бөліктері кіреді. Ал оның жалпы көлемі 3 миллион гектарға сай келеді. Суаттарда балықтың 100-ден аса түрі тіршілік етеді. Олардың қатарындағы сазан, көксерке, тран, торта балық сынды бағалы су жануарлары бар. Жер қойнауы табиғи байлықтың қайнар көзі, сондықтан да ауыл шаруашылығын дамыту маңызды істердің бірі. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Аман, сау болыңыздар.